мына жерде бізге келесідегідей тапсырма берілген асыл өзінің сәбиінің ваннасындағы суды ағызып жіберді төмендегі график ваннада қанша литр судың қалғаны мен асылдың ваннада суды ағызып бастағаннан бері қанша минут өткенінің қатынасын көрсетеді және мына жерде бірнеше сұрақ берілген алғашқы сұрақ асыл суды ағызып бастаған кезде ваннада қандай мөлшерде су болды әр минут сайын қандай мөлшерде су ағады әр екі минут сайын ше ваннадағы су түгелдей ағып кетуіне қанша уақыт қажет әдеттегідей видеоны тоқтатып берілген график арқылы мына сұрақтарға жауап беріп көріңіз жарайды енді бірге жасап көрейік бірінші сұраққа назар аударамыз асыл суды ағызып бастаған кезде ваннада қандай мөлшерде су болды бұл жерде бір байқайтын нәрсе асылдың суды ағызып бастаған уақыты т нөлге тең сонымен нөлге тең т уақыты мына жерде орналасқан сонда ваннада қандай мөлшерде су бар бұл мына жерде графикті қарастырған кезде әрдайым арнайы белгілер болады вертикаль осы, Y осі ал горизонталь X осі деп аламыз жазып қояйық x осі y осі кей жағдайда уақытта өлшегенде мынаны біз мынаны кейде т осі деп атайды дегенмен осы видеода біз оны x осі деп атай берейік Y осімен қиылысу нүктесі x нөлге тең болғанда y неге тең немесе уақыт нөлге тең болғанда судың мөлшері қандай сонымен бұл бізге Y осімен қиылысу нүктесі бізге басында ваннада қандай мөлшерде су болғанын айтады мұнда жазып қоямыз y қиылысу нүктесі деп. Мына графика сәйкес, су мөлшері 15 литр. Міне қараңыздар, 14 пен 16-ның арасы 15 литрге ұқсап тұр. Мына жерге жазып қояйық. Онда жазып қоямыз. 15 литр. Енді келе сұраққа көшеміз. Әр минут сайын қандай мөлшерде су ағады? Әр 2 минут сайын же. Видеоны тағы бір рет да, осы туралы ойланып көріңіз. Жарайды, енді бізден жылдамдығын сұрап тұр қарқынын әр минутта ағып кететін судың жылдамдығы қандай келесі кезекте біз графиктен екі нүктені тауып белгілеп қоюымыз қажет бірінші нүкте дәл осы жердегі бір минуттағы меже бұл 12 екі литр иә он литр су бар сияқты көрінеді сосын екі минут межесінде екі минут межесі бұл тоғыз литр суға ұқсайды сонымен бір минут өткенде мін қараңыздар бір минут өткенде мұнда плюс бір минут деп жазып қоямыз бір минут өткенде ваннадағы суға не болады әрине ваннадағы су кемиді ол 12 литрден 9 литрге азаяды жазып қоямыз минус 3 литр бұл түзу сызық болғандықтан біз әрі қарай жалғастыра аламыз мына жерде плюс бір минут өткенде плюс 1 минут өткенде, мына жерде минус 3 литр. Минус 3 литрге азаяды. Жазып қойамыз, суды ағызу минутына 3 литр. Минутына 3 литр. Бұл 1 минут тағысы, тағы бізден әр 2 минут сайын қанжаға кемейтін сұрап тұр. Жауабы 2 минутта 6 литрге азаяды. 2 минутта алты литрге азаяды Не біз жауабын таптық енді осы алғашқы екі сұраққа кішігірім талдау жасасақ келесі нәрсені байқаймыз бірінші сұрақтың жауабын табуға бізге игрек көсмен қиылысу нүктесі көмектесті ал екінші сұрақты табуға бұрыштық коэффициент бұрыштық коэффициент арқылы шештік ал келесі сұрақта бізден ваннадағы су түгелдей ағып кетуіне қанша уақыт қажет екенін сұрап тұр видеоны тағы да тоқтатып осы сұраққа жауап беріп көріңіз түгелдей судың ағып кетуі дегеніміз ваннада судың қалмауы дегенді білдіреді сонымен игек өсі судың мәні нөлге түсіп кетті деген сөз және графикте бұл мына нүкте болып табылады ал бұл нүкте мына нүкте бұл нүкте x өсімен қиылысу нүктесі болып табылады жазып қояйық қошы жерге. X осымен қиылысу нүктесі. Енді көріп отырғандай, X-тің мәні 5-ке тен болғанда, Y-тің мәні 0-ге тен. Ал біз айтып кеткенде, және мұна жерде жазылып тұрғандай, X 5-ке тен дегеніміз 5 минут дегенді білдіреді. Мені біз асына жазылып тұр, уақыт. Сонымен, ванадағы су түгелдей 5 минуттың ішінде ақып кетеді. 5 минут жазып қойамыз. 5 минут. Және біз мұны тектере аламыз, егер ваннада 15 литр су болса, ол әр минутты 3 литрге кеміп отырса, толықтай судың ағып кетуіне 5 минут қажет.